Сәлематсыздар ма? Бүгін мен сіздерге өте дәмді, өте оңай жасалатын, ауызда еритін, ең үйден табылатын, құрама үйден табылатын печеньенің рецептісімен бөлісемін. Оған керекті заттар міне видеода көріп тұрғандарыңыздай. Ал бісміллә деп бастайық. Керек заты міне сары май, болмаса маргарин. Ол бөлме температурасында болған абзал, тіпті жұмсағырақ болғаны жақсы. Менікі байқасаңыздар сәл қаттырақ. Қантты саламыз, үстіне сұйық майымызды құямыз. Және бір жұмыртқаның сары уызын саламыз, ал ақ уызын алып қоямыз. Ол бізге керек болады. Су, кәдімгідей су, жылырақ болғаны жақсы. Енді осыны араластырамыз. Бірден қолымызбен араластыруға да болады. Бірақ та мен бірінші қасықпен езіп алдым, содан кейін қолыммен ездім. Сол кезде мына майымыз егерде қатты жұмсақ болса, бізге араластыруға өте ыңғайлы болады. Бір қалыпқа келтіріп майымызды араластырамыз. Достар, егерде менің каналыма жазылмасаңыздар, жазылып қойыңыздар. Лайк басып пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Сіздерге ол уақыт алмайды, ал ол менің каналымды дамытуға көмектеседі. Көріп тұрғандарыңыздай енді ұнды екіге бөліп саламыз. Ұнды бірінші міндетті түрде елегіштен өткізіп аламыз. Осы кезде разрыхлитель, қопсытқыш саламыз. Оны ұнға араластырып жіберсек те болады негізінде. Сонымен қатар судың ішінде уксус, 9% уксустың бір ас қасығы бар. Керек заттарды әдеттегідей төменге описанияға жазып қоямын барлығын. Жұмсақ етіп қамыр илейміз. Достар, егерде сіздер уведомление қоймасаңыздар маған, ана подписаться дегеннің қасында қоңырау бар. Сол қоңырауды бассаңыздар, сіздерге міндетті түрде менің әр салған рецептім хабарлама болып келіп тұрады. Сол кезде менің рецептімді жіберіп алмайсыздар. Әр жаңа шыққан рецептке сізге хабарлама келіп тұрады. Сонымен менің каналымда басқа да рецепттердің, басқа да тағамдардың түрлері көп. Жасалу жолы оңай, құрамы ондай қиын емес. Қараңыздар, жасаңыздар, таныс болыңыздар, қарамасаңыздар. Өте оңай рецепттер. Міне жұмсақ қамыр иледік. Бұл печеньенің жақсылығы, біз холодильникке қойып, басқаға қойып, уақытымызды алмаймыз. Жасадық, бірден печеньемізді жасай бастаймыз. Қамырымыз дайын, печеньемізді жасай бастаймыз. Байқасаңыздар, не миксердің, не венчиктің еш нәрсенің керегі жоқ. Міне 30 грамдай бір грецкий орех сияқты бөліп аламыз. Тестодан бөлеміз де, шпажка керек, соған ораймыз. Мына жерде дұрыс түспей қалған, тағы да бір 2 рет печенье жасап көрсетем. Сол кезде менің қолыма көңіл бөліңіздер. Өте әдемі печенье болып шығады, ешқандай формасыз. Міне осы кезде біздің жаңағы белогымыз, ақ уызымыз керек болады. Осы печеньенің сыртын толықтай ақ уызды жағамыз. Ақ уыз бізге сарғайту үшін емес, жылтоғы, сары уызы керек жоқ. Жай мына күнжут жабысу үшін керек. Ақ уызды жақсылап жасақ, біздің күнжутымыз да жақсы болып тұрады. Ал күнжутымыз біздің қанша көп болса, печеньеміз соншама дәмді болады. Менің отбасым, менің өзім күнжутты жақсы көрем. Сондықтан мен жиі қолданам және көпірек салуға тырысамын. Міне көрдіңіздер ме, қолымыздың көмегімізбен шпажкадан аламыз да, жайлап қолымызбен жөндеп жібереміз. Тағы да келесісін алдым, байқаңыздар. Бір домалақты алып аламыз 30 грамдай және жаямыз ұзындау етіп. Қатты қалыңның және жұқаның керегі жоқ. Егерде қатты қалың болса, печеньелеріңіз өте томпақ болып шығады, ал қатты жұқа болса, күтірлік болады. Егерде сіздердің отбасыларың, сіздердің күтірлік печенье жақсы көрсе, онда жұқалау етіп жасай берулеріңізге болады. Міне қараңыздар, шпажкаға орағанды, қолыма көңіл бөліңіздер. Өте оңай. Зигзаг сияқты орай береміз. Ақ уызды жағамыз, күнжутқа батырамыз. Егерде алдын ала күнжутты сіздер жуып, қуырып алсаңыздар, күнжуттың дәмі өте дәмді болады. Қуырған күнжуттың дәмі басқаша болып шығады.
Міне қараңыздар, қолмен итереміз. Осылай етіп және кішкене ұзындау етіп көмектесіп жібереміз тағы да. Түсініксіз жерлер болса, пікірде сұраңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін сіздерге. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы біреуін көрсетіп жатырмын. Осы кезде духовкамызды 200 градусқа ысытып қоямыз. Міне көрдіңіздер, өте әдемі печеньелер, ешқандай формасыз. Өзіңізген отбасыңызда отырып шайға жасасаңыздар да, егер де тез арада келіп қалатын қонақтарыңыз болса да жасасаңыздар, дастарханның сәнін келтіреді. Және дәмі өте дәмді. Сіздер де жасаңыздар, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Егер де сіздерге ұнап жатса, пікірде білдіріңіздер. Қалай шыққанын айтыңыздар, мен қуанып қаламын. Видеоны ақырына шейін менімен болғандарыңызға рахмет. Сіздермен болғаным өткен.